Қарағандыдағы жастар спорттық кешенінде Кегок акционерлік қоғамы қызметкерлерінің арасында спартакиада жалауын көтерді. Жарыс тәуелсіздік күні қарсаңында және Алпауыт энергетикалық компанияның 20 жылдық мерейтойына орай арнайы ұйымдастырылып отыр. Спорттық шараға елдің түкпір-түкпіріндегі филиалдардан командалар келіп қатысты. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Жарыстың ашылу салтанатында компания басшылары Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров 2004 жылғы Афинада өткен олимпиада ойындарының қола жүлдегері Дмитрий Карпов сынды құрметті қонақтар өз тілектерін білдірді. Энергетиктер арасындағы спартакиада 2 күнге созылады. Турнирге Кегок акционерлік қоғамының атқарушы басшылығы, жүйелік оператордың ұлттық диспетчерлік орталығы, 9 өңірлік бөлімдердің және Энергоинформ акционерлік қоғамы еншілес компаниясының қызметкерлерінен құралған 12 команда қатысуда. Спортшылар шағын футбол, волейбол, үстел теннисі, армрестлинг және шахматтан сайысқа түсетін болады. Осындай жарыстар біздің компанияның жұмысшыларының бірлігін арттырады, корпоратив рухын арттырады, қатысушылардың бәріне жарыстан сәттілік тілеймін. Жарысқа компанияның барлығы 300-ден астам қызметкерлері қатысуда. Кегок басшылығының пікірінше осындай сайыстарда жиі өткізу филиалдар арасындағы байланысты дамытуға, тәжірибе алмасуға өз септігін тигізеді екен. Айта кету керек, спартакиада биыл 10-шы рет ұйымдастырылып отыр. Компанияда спортқа өте маңызды көңіл бөлінеді, кәсіби жетістіктерімізге өте маңызды деп санаймын. Қызметкерлер бүкіл филиалдардан келіп отыр, бір-бірімен қарым-қатынасы, кәсіби достықтары бұл жұмысқа өте пайдалы деп санаймын. Бұл спорттық шара Кегоктың әлеуметтік саясатының басым бағыттарын іске асыруға, сонымен қатар ұжымда салауатты өмір салты мен корпоративтік қарым-қатынасты қалыптастыруға септігін тигізеді деп күтілуде. Сондай-ақ үздік шыққан спортшылар мен командалар Самұрық Қазына акционерлік қоғамы портфельдік компаниялар арасында өтетін спартакиадаға жолдама алып, Кегок акционерлік қоғамының намысын қорғайтын болады. Руслан Нұрлонұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.